Қоғамның қаржылық сауаттылығын арттыру маңызды. Себебі елімізде несие алып, оны төлей алмай жүрген қаншама адам бар. Осы ретте Аманат партиясы қарызсыз қоғам жобасын іске асырып отыр. Қазіргі қоғамда несие алып, берешекке белшесінен батқан азаматтардың жағдайы жиі кездеседі. Оның бәрі қаржылық сауаттылықтың жоқтығынан төмен болуынан. Сондықтан қарызсыз қоғам жобасы азаматтардың қаржылық сауаттылығын арттыруға бағытталған. В целом направлено данное обучение на все население. Жалпы жоба елдің барлық тұрғындарына арналған. Бастапқыда тек қарызы бар адамдар мен кәсіпкерлер ғана болатын. Одан кейін қызмет ұлғайды. Оқушылар мен студенттер де осы оқудан өтеді. Жобаны мемлекет басшысының өзі қолдап отыр. Ол өзінің жолдауында халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру туралы айтып кеткен еді. Себебі оқу барысында сұрасақ, халық несиені қандай пайыз мөлшерлемесімен алғанын да білмейді. Тіпті келісім шартты да оқымайды. Одан бөлік әлеуметтік желі дамыған заманда алаяқтар да көбейіп кетті. Сондықтан сарапшылар алаяқтарға алданбау, несиені дұрыс есептеп алу, оны төлеу, кәсіп ашу, қаражатты сауатты пайдалану сынды қыр-сырлармен бөліседі. Жыл басынан облыста 5000-ға жуық адам осындай оқудан өткен. Курс обучения рассчитан на 5 дней. Оқыту курсы 5 күнді қамтыйды. Біздің облыста 4 сарапшы жұмыс жасайды. Мәселен, бір жұма Заря ауылында тұрғындарды оқыттық. Өткен жұмада Железин ауданында осындай оқу өтті. Жыл басынан бері 5000-нан жуық адам осы қаржылық сауаттылық бойынша оқудан өтті. Ну и так далее. Также в городе несколько потоков было. Оқуға қатысу үшін Аманат партиясының филиалына алдын ала жазылу керек. Оқу аяқталған соң арнайы сертификаттар беріледі. Айта кетейік, жоба жылдың соңына дейін жалғасады. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.